Информатика пәні 5-ші сынып. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы роботтың сызық бойымен қозғалысы. Сабағымыздың мақсаты робот қозғалысын ұйымдастыруға арналған төс датчигін қолдану. Алдымен балалар, өткен тақырыпты есімізге түсіріп алайықшы. Мен сендерге сұрақтар шеңбері әдісі арқылы сұрақтар қоямын. Гироскоп қандай құрылғы? Гироскопиялық датчик қандай қызмет атқарады? Гироскопиялық датчик корпусының жоғарғы жағындағы екі қызыл бағыттауыш шебе не үшін қажет? Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі сабағымызда қолданылатын термин сөздерді дәптерімізге жазып аламыз. Роботтар пайда болғаннан бастап, олардың арасында әртүрлі жарыстар өткізіліп тұратынын білесіңдер. Мысалы, 4-ші сыныпта кегелдің жарысымен таныс болдыңдар. Осындай роботтар жарысының тағы бір түрі сызық бойымен қозғалу. Сызық бойымен қозғалатын робот құрастыру және оның программасын жазу үшін жарыс талабымен және тәртібімен танысайық. Жарысты өткізу тәртібі. Жарысқа қатысатын робот берілген траектория бойынша басынан аяғына дейін жүріп өтуге қабілетті дербес болуы тиіс. Қашықтықты жүріп өтудің уақыты 2 минуттан аспайды. Жарыс кезінде робот жолдың қара сызығы бойымен қозғалып, аз уақыт ішінде ең көп ұпай жинауы керек. Роботқа қойылатын талаптар. Робот дербес болуы тиіс. Роботтың өлшемі 25 сантиметрден аспауы қажет. Роботтың массасы 1 килограммнан аспауы керек. Жарыс алаңына қойылатын талаптар. Роботтар қатысатын жарыс алаңының өлшемі ені 2400 мм, ал ұзындығы 3800 мм болуы тиіс. Жарыс алаңының түсі ақшыл, ал жолды анықтайтын сызықтың түсі қою қара болуы қажет. Сызықтың ені 50 мм, қисық сызықтың ұзындығы 300 мм-ден кем болмауы керек. Жарыс алаңындағы түрлі кезеңдерге сәйкес, қашықтық өткенде балл есептелетін тұстарға қызыл түспен белгілер қойылуы тиіс. Жарыс өтетін алаң мына суретте берілген. Осындай жарыстарға қатысқанда, робот жолдағы қара сызықты көру үшін төс датчигімен жабдықталатынын ескерейік. Есіңде болса, төс датчигімен де бастауыш сыныпта танысқан болатынсың. Төс датчигі дегеніміз түсті және жарық-жарықтылығын анықтайтын құрылғы. Роботтың сызық бойымен қозғалысы. Сызық бойымен қозғалыс жасауды ұйымдастыру үйрену үшін Lego Masters EV3 роботтың бір түсті датчикпен пайдаланып көрейік. Жетекші платформа ретінде құрылған роботқа төс датчигін суреттегідей етіп орналастырамыз. Бір түс датчигінің көмегімен жүретін EV3 роботының суреттегідей қозғалысының қарапайым алгоритмін қарастырайық. Робот сызық бойымен түп-түзу болып қозғалмайды. Алдымен сол жаққа, содан соң оң жаққа қозғалыс жасай отырып, біртіндеп алға қарай жылжиды. Алгоритм өте қарапайым. Егер түс датчигі қара түсті көрсе, онда робот бір бағытқа, ал ақ түсті көрсе, екінші бағытқа ауысады. Бірінші тапсырма. Программалық кодтың үзіндісі мен сипаттамасын сәйкестендір. Жарайсыңдар, балалар. Екінші тапсырма. Программалық кодқа назар аудар. Алгоритм қадамдарын ретімен орналастыр. Жарайсыңдар, балалар. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорытындылау үшін мен сендерге сұрақтар қоятын боламын. Түс датчигі қанша түсті таниды? Робот сызық бойымен қалай қозғалады? Түс датчигі не үшін қажет? Ал балалар, бүгінгі сабағымызды жетістік баспалдағы арқылы кері байланыс береміз.
Сау болыңыздар балалар, сабағымыз аяқталды.